Армысыздар, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Ағымдағы жылы республикалық маңызы бар автомобиль жолдарын қалыпқа келтіріп және жөндеуге 26 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінді. Жөндеу жұмыстарының жалпы көлемі шамамен 440 шақырым. Нұр Отан партиясының Қарағанды облыстық филиалы IT мамандығы бойынша тегін білім алуға шақырады. Ағымдағы айдан бастап облысымызда жұмысы жүрген тұрғындар цифрлық білімдерін жетілдіре алады. Долинка елді мекенінде орналасқан, мыңдаған сәбидің мәңгі мекеніне айналған Мамочкина моласы бүгінде қараусы жатыр. Осы күнге дейін оны сақтап қалу бағытында лайықты жұмыстар жүргізілмеген. Салдарынан тарихи орнын жойылып кету қауіпі бар. Қарағанды қаласында ауызашарда жаппай улағандарға қатысты еліміздің бас санитарлық дәрігері Жандарбек Бекшин мәлімдеме жасады. Оның сөзінше қазіргі уақытта барлық шаралар жасалынып жатыр, ал оқиға бақылауға алынды. Жандарбек Бекшин тексеріс барысында өрескел ереже бұзушылықтар анықталғандығын айтады. Ауызашар ұйымдастырушылары сатып алған кремді нан өнімдері 5 тәулік бойы жылы жерде сақталған. Сондай-ақ кесілген ет жасыл түстес өнім беріп, және жағымсыз иісі болған. Жаппай уланған 20 адамның арасында 3-ші бала. Еліміздің бас санитарлық дәрігері науқастардың жағдайына қанағаттанарлық деп баға беріп отыр. Ал қаламыздағы сауда үйлерінің бірінің көлік тұрағында өз автокөлігіне қамалып алған азамат өзін-өзі өртеймін деп көпшілікті дүрліктірді. Кейін белгілі болғандай Ақтас қаласының тұрғыны жақын күндері жол көлік оқиғасынан зардап шеккен екен, ал кінәлі азамат келтірген шығынын өтемақысы ретінде ақша төлеймін деп уәде беріп, келесі күні ұялы телефонын өшіріп тастаған. Сол себепті де зардап шегуші осындай амалға барғанын мәлімдеді. Азамат өзінің әрекетін бір күн бұрын жол көлік оқиғасынан зардап шегіп, оқиғаға кінәлі азамат шығынды өтеуге уәде бергенін айтты. Алайда келесі күні байланысқа шықпағанын, соның салдарынан ол өзін өртемек болған. Оқиғаның мән-жайы анықталғаннан соң азаматқа кетірілген шығын толығымен өтелді, арыз шағым жоқ. Ағымдағы жылы республикалық маңызы бар автомобиль жолдарын қалыпқа келтіру және жөндеуге 26 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінді. Жөндеу жұмыстары мен жалпы көлемі шамамен 440 шақырым жол бөлігін қамтиды. Бұл туралы облыс әкімдігінде өткен аппарат жиында Қазавтожол акционерлік қоғамының Қарағанды филиалының директоры Қанат Шаймин мәлімдеді. Қарашайында Қарағанды Теміртау автожолын 4 жолақтыдан бетон қабатты 6 жолақты жолға ауыстыру аяқталады деп жоспарлануда. Аталмыш жоба Нұрлы жол бағдарламасы бойынша жүзеге асырылған. Ал негізгі жұмыстар 2017 жылдың наурыз айында басталған болатын. Ағымдағы жылы қашықтығы 15,8 шақырымды құрайтын Қарағанды Теміртау жол бөлігінде және 4 көліктік айрықтық жолдар жұмыстары жүргізіледі. Олар Теміртау айналмасы, қаршосы, жол құрылыс материалдары, Першахнинск айналма жолы және бір жолды темір жол жолағы жасалады. Учаскелердегі жұмыстарды 2018 жылдың 1 қарашасында аяқтауды көздеп отырмыз. Сондай-ақ биылғы жылы сынақ режимінде Анар Теміртау учаскесінде ұзындығы 93 шақырым болатын ақылы жолды іске қосу жоспарланып отыр. Ақпараттық бағдарламалық кешенге Теміртау ошағанды Анар үш бақылау аркалары және Ақтау маңында орналасқан төлем бақылау бекеті кіретін болады. Бұдан бөлек Қарағанды қаласының солтүстік және шығыс айналмалы жолдарын қалпына келтіру жұмыстары жүргізілуде. Олардың жалпы ұзындығы 48,4 шақырымды құрайды. Аталмыш айналма жолдарды қалпына келтіру үшін мердігер компаниялар өздерінің өндірістік базаларын Компанейск және Үштөбе кенттерінің жанында орналастырған. Ол Сине Мейда Стройк жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Ал Трудовое ауылының маңында Қарқаралы, Доске, Шахтерская, Үштөбе, Алматы 5 көлікті айрықтарын салып жатқан нөмір 25-ші Рязнов атындағы көпір құрылыс жасағы жауапкершілігі шектеулі серіктестігі орналасқан. Жалпы облыста орташа жөндеу жұмыстары 300 шақырымнан астам республикалық маңызы бар жолдар және 4 су өткізу құбырлары қамтылатын болады. Сондай қосымша жұмыс жоспарына Жезқазған Қызылорда жолының 2 бөлігінде ұзындығы 20 шақырым болатын орташа жөндеу жұмыстары енгізілген. Ажырқын Сейсен, Дастан Шайнин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
Шахарымызда мемлекеттік рәміздер күніне орай оны орналасу тәртібі мен стандарттарын түсіндіру мақсатында семинар өтті. Шараға Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері елтаңбаның авторы Жандарбек Мәлібеков қатысты. Сондай-ақ мемлекеттік қызметкерлер мен ішкі саясат бөлімдерінің мамандары жиналды. Жиын барысында рәміздерді орналастыруда жіберлетін қателіктер айтылып, олардың алдын алу жұмыстары талқыланды. Мемлекеттік рәміздердің стандарттық талаптарын сақтауға аса жауапкершілікпен қарау керектігі және алдағы уақытта рәміздерді жасауға рұқсаты бар мекемелерге ғана тапсырыс беру қажеттігі түсіндірді. Көк туымыздың тазалығы мен мемлекеттік әнұранымыздың дұрыс орындалуы үнемі қатаң бақылауда. Елтаңбаның ішіндегі барлық мәселелерді жақсы меңгеру керек, білу керек, оны халыққа насихаттау керек, біздің жастарымыз оны білу керек. Сондықтан көпшілік жерде жасыратын жоқ, біз елтаңбамызға деген құрмет әлде де болса, жалауға деген құрмет әлде болса да, кейбір жерде келеңсіз орын табады. Сондықтан біз қанша бұны насихаттасақ, сонша біз өзімізді өзіміздің жаңа стандарт бойынша елтаңбаның түсі, көлемі және күй тұстары өзгерген елімізде бірнеше кәсіпорын мемлекеттік рәміздерді шығаруға рұқсат беретін лицензияға ие. Жаңа ережеге сәйкес олар мемлекеттік атрибутика елтаңбанын пайдалануға 3 жылға кепілдік береді. Жандарбек Мәлібекұлымен біз 12 жыл бірге жұмыс жасап келеміз. Алғашқы елтаңбаның үлгісі әрине оңайшылықпен пайда болған жоқ. Көп еңбек пен шыдамдылықты талап етті. Бірақ соңында жаңа стандартты жасап шықтық. Бұрынғы елтаңба мен қазіргі елтаңбаның айырмашылығы өте көп. Автордың талабы бойынша елтаңба алтын түсті болғанын қалады. Ең қиыны да осы болды. Яғни пластикаға алтын түсті енгізу. 4 маусым Қазақстан Республикасы мемлекеттік рәміздер күні. Бұл тұғырлы ту, енселі елтаңба мен айбарлы әнұран иесі қазақ халқы үшін маңызды мереке. Қазақ елі тәуелсіздік алған азғана уақытын ішінде дүниежүзілік аренада өзін көрсетіп қана қоймай, саясат экономикада орнын айқындады. Дүниежүзі көз тіккен елдің басты ұстанымы бірлік, татулық, бейбітшілік. Көк туы биікте желбіреп, әнұраны асқақтаған елдің қашанда мереке үстем болмақ. Ажырқын Сейсен, Аман Қожанов, Дастан Шайнин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды мемлекеттік университетінде 100 жаңа оқулық жобасы аясында кітапхана қорын толықтырған 18 жаңа кітап таныстырылды. Оқу ордасына бұл жолы аумақты көлемде гуманитарлық бағыттағы әдебиеттер түсті. Жиын барысында қазақ тіліне аударылған оқулықтар мамандар арасында жан-жақты талқыланып, мазмұнына талдау жасалды. Евгений Арыстанұлы Бөкетов атындағы Қарағанды мемлекеттік университетінің студенттері мен оқытушылары республикада алғашқылардың бірі болып әлемге әйгілі ғалымдардың қазақ тіліне аударылған оқулықтарымен танысты. Білім ордасы 18 әдебиеттің 4000 данасын алды. Мұнда философия, психология, экономика, журналистика бағытындағы ғылыми жұмыстар бар. Университеттің бірінші проректоры жастар ел болашағы болғандықтан ең біріншіден студенттерге таныстырдық дейді. Бүгінгі тұсаукесерімізге ең алдымен біздің студенттерімізді шақырып отырмыз. Өйткені бұл оқулықтар ең алдымен біздің жастарымызға, біздің студенттерімізге арналып отыр. Бір жағынан бұл тарихи білімді жаңғырту аясында. Университеттің оқытушылары студенттер мен магистранттарға оқулықтардың ерекшеліктері туралы қысқаша мәлімет беріп өтті. Өз кезегінде студенттер де қазақ тіліне аударылған кітаптармен танысып, үлгерген екен. Бірінші курс студенті Дания Рахымжанов әлем әдебиеттерін қазақ тілінде оқу үлкен мәртебе дейді. Сонымен қатар өз оқып жатқан салада қазақ тілінде кітаптардың аздығын айтады. Сондықтан да қазақ тілінде жоқ әдебиеттерді өзге тілде оқуға тура келетінін жасырмады. Ал енді мұндай қиындықтар жойылады деген үмітте. Бізге болашақ экономист мамандарына өте пайдалы деп есептеймін. Себебі бұрын бізде шетелдік басылымдарды оқуда көптеген кедергілер болды. Осының шешімі ретінде елбасымыз ұсынған 100 жаңа оқулықтың арқасында біз осы ана тіліміздегі кітаптармен білім алғалы отырмыз. Қазақ тіліндегі 100 жаңа оқулық жобасы аясындағы аудармалар студенттер үшін ағымдағы оқу жылынан білім бағдарламасына енгізілетін болады. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың болашаққа бағдар, рухани жаңғыру бағдарламалық мақаласында айтылған бәсекеге қабілетті ұрпаққа білім беруде енді кез келген маман әлемнің ең озық ғылыми жұмыстарын еркін пайдалана алады. Аяжан Ералқызы, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
Нұр Отан партиясының Қарағанды облыстық филиалы IT мамандығы бойынша тегін білім алуды сұнады. Ағымдағы айдан бастап облысымызда жұмысы жүрген тұрғындар цифрлық білімдерін жетілдіре алады. Нұр Отан партиясының облыстық филиалы Атамекен кәсіпкерлер палатасымен бірігіп IT мамандығы бойынша білім беретін орталықты ашты. Атап өту керек, қазіргі таңда шаһарымызда 2 IT орталығы бар. Жаңа білім орталығына келушілердің қатары көп. Солардың бірі Лариса Семерович. Ол қазіргі уақытта жұмыссыз екен. Айтуынша, IT мамандығы бойынша білім алуға, осы мамандыққа қызығушылығы оянған соң келген. Ларисаның алдағы жоспары оқуды аяқтап, болашақта осы сала бойынша өз кәсібін ашу. Тәлім алушы аймағымызға осындай оқу орталықтары көптеп қажет екендігінде тілге тие кетті. Мұндай орталық ашылғанына бәріміз қуаныштымыз. Бұл жерде барлық жағдай жасалынған, сонымен қатар барлығы тегін. Менің ойымша осындай орталықтар көптеп ашылғаны дұрыс. Себебі осындай білім ошақтары жастарға үлкен мүмкіндік береді. Менің ендігі жоспарым осы мамандық бойынша оқуды аяқтап жұмысқа кірісу. Жоғарыда айтып өткендей, бұл орталықтар Нұр Отан партиясының облыстық филиалы мен Атамекен кәсіпкерлер палатасы бірігіп ашып отыр. Ал осы мамандық бойынша білім алу жүйесі 3 бөлімнен тұрады. Бірінші орта білім мекемелерінде оқытылса, екінші жоғары оқу орындарында, сонымен қатар үшіншісі осындай IT компанияларында. Барлық ниет білдіруші жандар аталған мамандық бойынша тегін білім ала алады. 4 айлық оқуды бітірген жандарға сертификат беріледі. Дәл осы құжат арқылы олар IT мамандығы бойынша жұмысқа тұра алады. Сондай-ақ мамандар осы мамандық бойынша білім деңгейін 100% жеткізетіндігін де айтып өтті. Бүгін біз инициативті, партияның инициативті жобасы бойынша 2 IT орталығын ашып атырмыз. Бұл IT орталығында мамандар, IT мамандар дайындалады. Мақсаты ең бірінші бұл IT мамандарды жаңағы біздің бизнеске немесе жаңағы жоғары предприятияларға дайындайды. И екіншіде бұл жаңағы жастарды жұмыспен қамту. IT мамандығы бойынша білім алу орталықтарының ұйымдастыру жағымен sanasof.co компаниясы айналысады. Аталған фирма қолтанбалы лингвистика, медицина, қаржы және білім саласында бағдарламалық жүйені дамытуға маманданған. Сондай-ақ бұл оқу орны қажетті ресурстармен, техникалық жабдықтармен қамтылған. Бір сөзбен айтқанда барлық жағдай жасалған. Айдар Дәуренұлы, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың 3 ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мені ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Қарағанды аймағына іс сапармен келген сыбайлас жемқорлыққа қарсы құрылған арнайы мониторингтік топ журналистермен кездесу өткізіп, өңірдегі мәселелер талқылады. Артынша сыбайлас жемқорлық жиі белең алатын сала өкілдерімен кездесіп, олардың сұрақтары мен ұсыныстарын тыңдады. Елімізде 2015-2025 жылдарға арналған сыбайлас жемқорлыққа қарсы стратегияның жүзеге асырылуын бағалау және оған сыртқы талдау жасау үшін арнайы бақылау тобы 3 жылдан бері жұмыс жасап келеді. Мониторинг топ мүшелерінің айтуынша осы аралықтағы бір өкінішті тұсы, қаншалықты түсіндірме жұмыстары жүргізілгенмен халықтың тарапынан толыққанды қолдау тауып жатқан жоқ дейді. Яғни сыбайлас жемқорлық жайында қандай да бір ақпарат білген күннің өзінде тікелей қатысы болмағандықтан жұртшылық бейқам қабылдайды. Мониторинг топ мүшелері алдын алу шаралар жүргізілгенмен сыбайлас жемқорлық көрсеткіші азаймай тұрғанына тоқталды. Бірақ көп адамдар осыған құлағының жанынан өткізе салады. Өткенде біз Северо-Казахстанск облысында активпен кездестік. Ол жерде әкімдер, ол жерде басқарма басшылары барлық отырған жерде. Біз жаңа 2 сағат оқысылерге түсіндірдік жемқорлық дегеніміздің қандай қасірет екендігін. Видеоролик көрсеттік. Қаншама госслужащылардың темір тордың ар жағында өкініп отырғандығын бәрін көрсеттік. Бірақ бір аптадан кейін біз Жамбыл облысына жете берген кезде хабар келді, сол жиналыста отырған бір басқарманың басшысы парамен ұсталды деген.
Еліміздің экономикалық дамуына кедергі келтіретін бірнеше фактор бар. Соның бірі сыбайлас жемқорлық. Мамандар жүйелі жұмыс жасалса, мұның алдын алып мүлдем жоюға болатынын алға тартты. Оның бір шешімі жаһандану заманда барлығын цифрлы жүйеге ауыстыру дейді. Яғни жоғарыда айтылып кеткен мемлекеттік мекемелер көрсететін қызметтердің барлығы электронды түрде болса, онда жемқорлық та болмас еді. Қазіргі таңда мемлекеттік қызметтер 746 мемлекеттік қызмет бар халыққа көрсетілетін. Соның қазіргі таңда 60% электронды үлгіде халыққа қол жетімді болып отыр. Яғни бұрын бір қағазды алу үшін аудан орталығынан көлігін шығындап, уақытын шығындап, қаржысын шығындап, көлік жалдап, қала орталығына келетін болса, қазір осының барлығын адамдар кез келген құжаттарын 10-15 минуттың ішінде үйінен шықпай-ақ алу болады. Бұл барлығын электронды форматқа ауыстыру дегеніңіз жемқорлықтың азаюына әкеліп соғады. Бүгінде мониторинг тобының мүшелері сыбайлас жемқорлықтың алдын алу мақсатында түсіндірме жұмыстарын қарқынды жүргізуде. Әсіресе жемқорлық белең алады деген аймақтар қатаң қадағалауға алынған көрінеді. Қазіргі таңда көптеген жағдайларда кәсіпкерлердің құқығы тапталғандығын немесе дәл осы салада сыбайлас жемқорлық жиі орын алатындығын естіп жатамыз. Сондықтан да топ мүшелері Кеншілер шаһарының кәсіпкерлерімен жекелей жүздесті. Кәсіпкерлер көкейінде жүрген сұрақтарды төпесінен жаудырды. Еліміздегі сыбайлас жемқорлыққа қатысты заңда қатаңдаса болмай ма? Меніңше сонда жемқорлық түбімен жойылар меді. Біздің басты мақсатымыз еліміздегі жемқорлықты түп тамырмен жою. Оған әрине бәріміз жұмыла атсалысу керекпіз. Бұл ұсыныстарыңызды қарастыратын боламыз. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы түрлі видеороликтер көрсетеміз. Оның арты жақсылыққа апармайтынын айтып бағамыз, бірақ әлі де соған қарамастан пара алып, артынша өкінетіндер жетерлік. Аймағымызға келген арнайы мониторинг топ мүшелері еліміз бойынша жүргізілген іс-сапардың нәтижесін жақын арада шығарып, ұсыныстарды талқылайтын болады. Ал кез келген мемлекет үшін сыбайлас жемқорлықпен күрес ең өзекті мәселелердің бірі болып табылады. Сондықтан жұмыла көтерген жүк жеңіл болғандықтан мамандар барлық жұртшылықты бірге күресуге шақырады. Айжан Ералқызы, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қазақстан биыл әлем елдерінің рейтингісінде жемқорлық бойынша 31 балмен 122-ші орынға тұрақтаған. Елімізде жемқорлық жылдан жылға көбейіп келеді. Қарағандыда қоғамдық бірлестіктер мен ассамблея мүшелерімен кездескен мемлекеттік қызметшілер және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің өкілдері осындай мәлімет беріп отыр. Соңғы 3 жылдың ішінде мемлекеттік мекемелер мен қоғамдық бірлестіктердегі жемқорлықты жою үшін 60-тан астам заң қабылданған. Қазақстан 1999 жылы халықаралық Transparency International ұйымының әлем елдеріне жүргізген рейтингінде жемқорлық бойынша 23-ші орынды иеленген. Ал биыл 31 балмен 122-ші орынға дейін жеткен. Астаналық қонақтардың пікірінше, елімізде жемқорлықпен күресу үшін мемлекеттік органдар мен қоғамдық ұйымдар бірлесе еңбек ету қажет. Қаншама өмірлік тәжірибелеріңіз бар. Сіздердің сөздеріңізге, сіздердің істеріңізге сүйсініп, соған еліктеп жүрген қаншама жастардың бар екендігін ескере отыра. Бүгін сіздермен міне жұмыс сапарымызда кездесуді жөн көрдік. Соны қабыл алып келіп отырғандарыңызға шын жүректен қуаныштымын. Мемлекеттік қызмет істер және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаментінің жанынан құрылған антикоррупциялық жұмыс тобы мониторинг жүргізеді. Ол жұмыс тобында ассамблея мүшелері де бар. Қарағанды ассамблеясы осынау жұмыс тобына 20 бейне жазба жіберген. Ассамблея өкілдері халықтың электрондық және экономикалық сауатын арттыру, жемқорлықты жоюға көмектесетінін айтады. Обучение и подготовка каждого гражданина Казахстана к тому, чтобы пользоваться электронными услугами и иметь базовую экономическую грамотность, чтобы суметь составить эту декларацию. Бүгінде мектептерде адал ұрпақ, университеттерде саналы ұрпақ клубтары құрылған. Онда жастарды патриоттыққа, ізгілікке тәрбиелеу жұмыстары жүргізіледі. Мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаменті атқарушы органдармен және түрлі қоғамдық бірлестіктермен бірлесе жұмыс атқаруда. Бұл жұмыстар елбасының жолдауы және мемлекеттік бағдарламалары бойынша жүзеге асуда, дейді департамент басшысы. Елбасымыздың сыбайлас жемқорлыққа қарсы саясатының негізі жемқорлықтың түп тамырын түбегейлі жою болып табылады. Сонымен қатар елбасының 100 нақты қадам ұлттық жоспарында берілген нақты тапсырмаларының нәтижесінде жетіп отырған нәтиже деп айта аламыз.
Жиын барысында жемқорлықтың алдын алу, жою мәселелері талқыланды. Сонымен қатар тиімді тәжірибелерді қоғамда пайдалану және барлық қоғам болып күресу қажеттігі айтылды. Жаңабек Нар, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысына қарасты Долинка елді мекенінде орналасқан, мыңдаған сәбидің мәңгі мекеніне айналған Мамичкина моласы бүгінде қараусыз жатыр. Осы күнге дейін оны сақтап қалу бағытында лайықты жұмыстар жүргізілмеген. Қайта табиғи жағдайлармен оңай жолмен ақша табуды көздеген вандалдардың кесірінен жойылып кету қаупі төнді. Осы мәселені көтерген Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты Нұрлан Дулатбеков тарихи жерде тәрбиелік мәні бар мемориалды кешендер салынса дейді. Осыдан кейін қазақстандықтар мен шетелдік қонақтар халқымыздың бастан өткерген қиыншылығын тереңнен түсінуіне мүмкіндік алады. Әзірге халық қалаулысының бастамасы мен Мамычкина моласы аумағында сенбілік ұйымдастырылды. Зираттың айналасы қоқыстан тазартылып, қоршаулар жаңартылып, ағаштар отырғызылды. Мамычкина зиратында карлақ тұтқындары аналар мен балалар жерленген. Бұрынғы жылдарға қарағанда бұйыл ерекше жанарту үстінде. Халық қалаулысы Нұрлан Дулатбековтың қолға алуымен болашақ академиясы және жергілікті тұрғындар көмекке келді. Ертен, яғни 31 мамыр саяси қуғын сүргін құрбандарын еске алу күні. Кеңес одағы тұсында коммунистердің солақай саясаты салдарынан миллиондаған адам жазықсыз жапа шекті. Долинка елді мекенінде сталиндік зобалан жылдардың белгісіне айналған Мамычкина моласы бар. Ұзақ жылдар өтсе де халық әлі жазықсыз құрбан болған ана мен бала қасіретін ұмытар емес. Тек 2003 жылы 31 мамырда мазарға мемориалдық кешен мәртебесі берілді. Алайда көп жылдан бері Мамычкина моласы қараусыз қалып, лайықты жұмыстар жүргізілмегені туралы айтылып жүр. Оңай жолмен ақша тапқысы келген ұрылар айқыш темірлерді металл сынақтарына тапсыру мақсатында алып кеткен. Өткен жылы Мамычкина моласының мәселесін Карлак болашақ үшін есте сақтау жобасының жетекшісі Нұрлан Дулатбеков парламент мінберіне көтеріп, құзырлы органдарды осы мәселеге назар аударуға шақырған болатын. Биыл зиратын қаз бетін жөнге келтіріп, сенбілік жүргізді. Енді ұлт жанашыры әрі қарай жергілікті басқару билігі қолға алатына сенімді. Осы жерлерде үлкен сол еске алатын мемориалдық кешендер тұрғызса дейміз, сол туралы жұмыстар жасап жатырмыз. Міне, ең бірінші бүгін сол осы Мамычкина моласын соны қоршап, содан кейін өзінің кейінгі проектін жасап, жергілікті бизнесмендерді немесе тағы да басқа осында үлкен демеушілік көрсететін азаматтарды сонымен қоса жаңағы осы жергілікті басқару билігімен бірлесіп отырып осы жерде үлкен комплекс салынса және осы халық жадында қалатын және тәрбиелік мәні бар үлкен жаңа тарихи мәні бар сондай бір шара жүзеге асса дейміз, соның міне басы басталған сияқты. Қарағандының тарихи картасындағы қара жолақпен белгіленген бұл лагердің ашылмаған жұмбағы көп. Карлық тарихын зерттеп, онда құрбан болғандардың рухына тағзым жасау мақсатында Нұрлан Орынбасарұлының идеясы негізінде болашақ академиясын жанынан Карлық тарихтан тағылым, өткенге тағзым ғылыми ағарту жобасы ашылған болатын. Осының аясында бірнеше тарихи маңызы бар кітаптар жарық көрді. Соның бірі Мамычкина моласы туралы ғылыми еңбек. Бұл кітапта Карлак лагерлерінде айдауда болған саяси қуғын сүргін құрбандарының балаларының тізімі, осы тақырыпқа қатысты мұрағат құжаттары және бұйым заттарын суреттері берілген. Бұдан бөлек Алаш сыйлығының лауреаты ғалым Жайлыбайдың өлеңі ағылшын орыс тілдеріне аударылып басылған. 96 жылы маңызды білім беру болашақ институты құрылды ғой. Содан кейін көп ұзамай бұл мәселені Дулатбек Нұрлан Орынбасарұлы мырза қолға алған. Содан бері жүргізіліп келе жатқан дүние негізі. Бұның аясында біраз кітап жарыққа шықты. Оның саны 20-тан асып кетті. Ол кітаптарыңыз әлемдегі үлкен кітапханаларда барлығына таратылған. Шетелдердің біразында тұсаукесері жасалған ол ғылыми еңбектердің. Және ондағы материалдар кітаптарға жүк болған, арқау болған. Олар осы Қазақстан территориясындағы мұражайлардан, мұрағаттардан, Ресей территориясындағы мұрағаттардан, солардан жинақталды.
Жердегі тозақ атанған Карлакта ересектермен бірге халық жауларының әйелдерімен балалары да жазасын өтеген еді. Тұтқынға алынған әйелдердің сәбилері бірден балалар комбинатына тапсырылатын. Оның аты өзгеше болғанмен кәдімгі түрмеден еш айырмашылығы болмады. Аналарынан ерте айырылып, адам төзгісі жағдайға түскен балалардың арасында өлім-жітім көрсеткіші жоғары болды. Мұрағат деректері бойынша 1941-1944 жылдары 924 бала, ал 1950-52 жылдары 1130 сәби қаза тапқан. Тұтқын балаларды жеке-жеке көмбей бірге жерлеген. Қыстың күндері өлген балалардың денесін үлкен бөшкеге салып, бөшке толғанда апарып жерлеп отырған дегенде ақпарат бар. Депутат осы жерден спасы кешеніне ұқсайтын, бірақ архитектуралық концепциясы және заманауи медиа мүмкіндіктер арқылы ерекшеленетін кешен сала отырып, қазақстандықтар мен шетелдік қонақтардың еліміздің тарихын тереңнен түсінуіне мүмкіндік беруге болатынын айтады. Қанқұйлы жылдардың оқиғасын, оның жазықсыз құрбаны болған адамдардың есімін тек айтулы күндерде ғана емес, оларды әрқашан есте сақтап, мәңгі ұмытпау бүгінгі ұрпақ парызы. Айжарқын Аспандиярқызы, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақты ағайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарымызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымызды толқыңыз қалсын, арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өзіңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.